Сәлеметсіздер ме, құрметті 5 сынып білім алушылары. Бүгін сіздермен бұл видеода біз сіздермен натурал сандарға арифметика амалдар қолдану тақырыбын талқылайтын боламыз. Жалпы математикада арифметикалық амалдар төртеу. Олар қосу, азайту, көбейту және бөлу. Әр амалға жеке-жеке тоқталайық. Біріншісі қосу амалы. Жалпы әріп түрде жазатын болсақ, А қосылған Б тең С. Бұл жердегі А және Б әрқайсының атауы жалпы қосылғыш. Ал енді А қосылған Б түріндегі өрнек қосынды деп аталады. Ал енді онан шыққан нәтиже болса, қосындының мәні деп аталады. Ал енді бір мысал қарастырайық. 5 қосылған 3 тең 8. Яғни бұл жерде 5 және 3 қосылғыштар. Бірінші қосылғыш 5-ке тең, екінші қосылғыш 3-ке тең. Ал енді жалпы 5 қосу 3 дегенді біз қосынды деп атаймыз. Нәтижесі 8 деген сан қосындының мәні деп аталады. Ал енді біз баған түрінде көп разряд сандарды қайталаймыз. Көп разряд сандарды баған түрінде қосуды қайталайтын боламыз. Мысалы, 5273 санына 895 санын қосатын болсақ, баған түрінде жазған кезде міндетті түрде разрядтары, яғни цифрлары көп санды алдымен бірінші болып жазып алыңыздар. Оның астына әр цифрдың астына сәйкес санды жазып, артынан бастап кіші санды жазыңыздар. Қосу амалы сызып қоямыз нәтижесін жазу үшін. Енді бұл жерде 3-ке 5-ті қоссақ, нәтиже 8, 7-ге 9-ды қоссақ 16, 6-сын жазамыз, бірі ойда. 2-ге 8-ді қоссақ 10, ойымыздағымен 11. Тағы бір ойда бар, 5, оның астына 0 бар деп ойлаймыз. Ойымыздағын қосатын болсақ, жалпы 6. Жауап 6168. Екінші келесі амалымыз азайту амалы. Ал енді бұны әріпті түрде жазатын болсақ, А азайтылған Б тең С. Бұл жердегі А өзінің жеке атауы азайғыш, Б-ның өзінің атауы азайтқыш. Ал жалпы А азайтылған Б түріндегі өрнек айырма деп аталады. Ал одан шыққан нәтиже болса, айырманың мәні деп аталады. Мысал ретінде қарастыратын болсақ, 7 азайтылған 4 тең 3-ке. 7 азайғыш, 4 азайтқыш, жалпы 7 азайтылған 4 айырма амалы. Ал одан шыққан нәтиже 3-ке тең, ол айырманың мәні. Баған түрінде азайтуға мысал қарастырайық. Мысалы, 6548-ден азайтамыз 379 дейік. Бұл жерде де міндетті түрде алдымен үлкен санды жазамыз. Оның астына артынан бастап келесі санымызды жазамыз, одан кіші санымызды. Ал енді азайтуды орындайық. 8-ден 9-ды азайта алмаймыз. Сол үшін 4-тен 1 10-ды аламыз. Демек 18, 18-ден 9-ды азайтсақ 9. 4-тің орнында 3 қалды. 3-тен 7-ні азайта алмаймыз. Сол үшін 5-тен 1 10-ды аламыз. Демек 13 болды. 13-тен 7-ні азайтсақ 6. Мына жерде 5-тің орнында 4 қалды. 4-тен 3-ті азайтсақ 1. 6-ның астында 0 бар деп ойлаймыз. Ол нәтижесі бәрібір 6-ға тең болады. Сонымен жауап 6169. Келесі амал ол көбейту. Жалпы әріпті түрін жазатын болсақ, А көбейтілген Б тең С-ға. Бұл жердегі А және Б атаулары көбейткіштер. Екеуінің де атауы бірінші көбейткіш, екінші көбейткіш деп ажыратамыз өзара. Ал жалпы А көбейту Б амалы көбейтінді деп аталады. Ал С деген шыққан нәтижеміз көбейтіндінің мәні. Мысал ретінде 8 көбейтілген 7 тең 56-ға. Бірінші көбейткішіміз 8-ге тең, екінші көбейткіш 7-ге тең. Жалпы 8 көбейту 7 ол көбейтінді амалы. Одан шыққан нәтиже 56, көбейтіндінің мәні деп аталады. Ал енді баған түрінде мысал қарастырайық. Мысалы, 314 санын көбейту керек 23-ке. Бұл жерде баған түрінде жазған кезде 314
және 23 сандарын жазып алып амалды белгілейміз. Енді мұқият қараңыздар. Алдымен 3 санын жеке-жеке көбейтіп аламыз. 3-ті 4-ке көбейтсек 12, екісі жазылып, бірі ойда. Ал енді 3-ті 1-ге көбейтеміз. Нәтиже 3, оған ойдағымызды қосатын болсақ 4. 3-ті 3-ке көбейтеміз. 9. 3-ті аяқтадық. Енді 2-ні көбейтіп бастаймыз. 2-ні алдымен 4-ке көбейтеміз. Және нәтижесін тура 2-нің астына жазамыз. 8. 2-ні 1-ге көбейтеміз. Нәтиже оның алдына жазылады 2-ге тең. Енді 2-ні 3-ке көбейтеміз. Нәтиже 6-ға тең, оның алдына жазылады. Ал енді нәтижелерін өзара қосамыз. Сонымен 2, оның астында ешқандай сан жоқ, демек 0. 4-ке 8-ді қоссақ 12, екісін жазамыз, бірі ойда. 9-ға 2-ні қосамыз 11, ойымыздағымен 12, тағы бір ойда бар. 6-ға 0-ді қосып жатамыз деп ойлаймыз. Жауап 6, ойымыздағымен 7. Мен нәтиже 7222. Келесі 4-ші амал, ол бізде бөлу. Әріпті түрінде жазатын болсақ, А бөлінген Б тең С-ға. Бұл жердегі А бөлінгіш, Б бөлгіш, жалпы А бөлінген Б амалының атауы бөлінді, ал одан шыққан нәтиже бөліндінің мәні деп аталады. Мысал ретінде қарастыратын болсақ, 54 бөлінген 6 тең 9-ға. Ал енді бөлген кезімізде дұрыс нәтиже алғандығымызды көбейтіп көріп тексерсек болады. 9-ды 6-ға көбейтсек, 9 жердегі 6-мыз дұрыс 54-ке тең. 54 бөлінгіш, 6 бөлгіш, жалпы 54 бөлінген 6 бөлінді амалы, одан шыққан нәтиже 9-ға тең, ол бөліндінің мәні деп аталады. Ал енді баған түрінде бөлуге бір мысал қарастырайық. Мысалы, 1248 санын бөлеміз 16-ға тең болады. Баған түрінде жазып аламыз. 1248-ді бөлеміз 16-ға. Алдымен біз бөліп жатқан цифр нешеу? 2 цифрға бөліп жатырмыз. Сол 2 цифрды бөліп аламыз бөлінгіштен. 12. 12-ні 16-ға бөле алмаймыз. Сол үшін біз енді 3 цифр алып есептейміз. 124. 124 16-ға бөлінеді. Бұл жерде мен егер 7-ден беретін болсам, 7-ден беріп есептеп көретін болсам, 7 жердегі 6-ым 42, 4 ойда, 7-ні 1-ге көбейтсем, 7 ойымдағымен 11. Демек, азайтқан кезімде 12-ден сан шықты, 16-дан кіші сан болса, азайтқан кезімде. Демек, мен дұрыс есептедім деген сөз. Ал енді келесі 8 цифрын алып түсеміз. 128. Бұл жерге мен 6-ның кестесінде 8 цифрмен аяқталатын сан, ол 8. Демек, 16-ны 8-ге көбейтетін болсам, 6 жердегі 8-ім 48, 4 ойда, 8-ді 1-ге көбейтетін болсам, 8 ойымдағымен 12. Азайтатын болсақ, нәтиже 0. Осы жерде 0 болған кезде біз бөліп аяқтадық деген сөз. Жауап ретінде мына жердегі санды алып келіп жазып қоямыз. 78. Жалпы арифметикалық амалдардың барлығына тоқталдық. Енді олардың орындалу ретін қарастырайық. Егер бірнеше амал қатар келетін болса, олардың әрқайсының орындау реті бар. Қайсысын бірінші, қайсысын екінші. Бұл жерде бірінші кезекте біз қарастырып жатқан есепте жақша бар ма, немесе жоқ па? Сол сұраққа жауап береміз. Егер жақша жоқ болатын болса, онда мына 3 жағдайды қарастырамыз. Бірінші, екінші, үшінші. Осы 3 жағдайдың қайсына келеді біздің есеп? Егер бірінші жағдай көбейту, бөлу және қосу, азайту таңбалары аралас келетін болса, алдымен көбейту, бөлуді орындаймыз орналасу ретімен. Одан кейін барып қосу, азайтуды орналасу ретімен орындаймыз. Мысал ретінде қарайтын болсаңыздар, мысал берілген, алдымен міндетті түрде біз көбейту, бөлуді орындауымыз керек. Бөлу амалы бар екен, оған 1 деген санды қойдық. Келесі, одан кейін барып қосу амалы бар екен. Алдымен бөлу амалын орындаймыз, оған 1 деп қойдық. Келесі қосу амалы 2. Ал енді келесі есепте көбейту, бөлу екеуі де бар екен. Демек алдымен көбейту, одан кейін бөлу орналасу реті бойынша. Одан кейін барып қосу. Бірінші мысалды қарастырып біттік. Енді тек қана қосу, азайту келетін болса, амалдар сол жақтан оңға қарай орындалады. Яғни қайсысы бірінші келеді, сол бірінші орындалады, одан кейін барып келесі. Егер азайту бірінші келетін болса, сол бірінші орындалады, одан кейін келесі қосу. Енді үшінші жағдай тек қана көбейту, бөлу қатысатын болса,
онда тура қосу азайту сияқты сол жақтан оңға қарай орындай береміз. Яғни бір шетінен алдымен бөлуді орындаймыз, одан кейін барып көбейту. Алдымен көбейтуді орындаймыз, одан кейін барып бөлуді орындаймыз. Ал енді жақша бар болса тек қана бір жағдайды қарастыратын боламыз. Оның өзінде бірінші кезекте жақшаны орындап аламыз, жақша ішіндегі амалды. Одан кейін барып көбейту бөлу ретімен, одан кейін барып қосу азайту ретімен орындалады. Мысалға қарастырайық. Бұл жерде бірінші кезекте жақша ішіндегі амал, қосу амалын орындаймыз. Одан кейін барып көбейту бөлу орындалу керек, демек бөлуді орындаймыз. Одан кейін барып қосу азайту орындалу керек, демек қосуды орындаймыз. Келесі мысалда алдымен жақшаның іші орындалады, демек азайтып аламыз. Одан кейін барып көбейту бөлу амалы орындалу керек, көбейтіп аламыз. Одан кейін барып қосу азайту амалдары бар болған жағдайда соларды орындауымыз керек, бізде қосу бар. Осылай орындап ретімен жауабын шығарамыз. Сонымен құрметті білім алушылар, бүгінгі тақырып бойынша жаңа білімдерге ие болдық. Бөлу, көбейту, қосу, азайту амалдарын толық орындай аламыз деп ойлаймын. Енді видео ұнаған болса лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз.